классикаларның әсерлерін тыңлау, ол біздің рухыбызға бір тәрбие, рухыбызның бір сусаған шағында, мұнға сусаған шағында шушынды шифалы су деп те ойлайым. Чөнки балаларыбыз татар мұңын ишетіп өссе, шушының бірін алар хәр бір этабында аның мұңын ишетіп өсселер, алар кешіксіз рухларына татар мұңы сыңып қалашақ. Қызғанышқа қаршы, нәқ мені музыкаль шаралар, нәқ мені оркестр білен башқарылған, шынды тірі музыка білен башқарылған, классикларыбызның әсерлері яңғыраған шаралар менше жетмей, жетмей. Ғадәти концертлар, анда хаманшуылық бейті әтірған жырлар, салмақ жырлар, баланы нәқ мені рухына шындай файдалы, шындай рухын үстіре тұрған жырлар, анды әсерлер қызғанышқа қоршы бек анды шаралар дегез деп ойлайым. Біз анды шараларға бек тансыр. Балаларға бағышланған жырлар, алар менімше бек көп түгіл. Үлігірек біздің шындай композиторлар Резида Хиярова, Батыр Бұлғари, олар көп яза еділер, хәм радиода ол яңғырайды, әміне қазір олай міне радиода бік көп балаларға бағышланған жырлар үйқ енді. Бізге бік ұшады. Мен мұнда келдім міне ұнығым білен, Камалия білен. Мен Қазанға қонаққа келгенім, малайыма міне келінім менің жанында тұра, и құдағы ел менің білен келді. Біз міне дүрпеу келдік, бізге бік ұшады. Бұл концерт. Мені жылға ұйыштырсынлар, татар тілін ұмытмасынлар, балалар. Мені біз тұрышамыз енді үйретірге. Татарша тілін үйретірге. Ауыррақ. Русша, көбірек русша сөйлешелер. Татаршаны білі бітірмейлер енді балалар. Ұнтып баралар татар тілін. Мені көре бұл ұйыштыру бек яқшы. Оларыны әзірек болса да балалар өздеріне ұтып қалаларына ненде матыр жырлар жырладылар, ненде матыр шиғырлары, шынды матыр іштәлікті шиғырлар оңнаған балаларға бұл бік файдалы деп өлеймін мен.